Жеңше, қайда шықтыңыз? Әй, шығып келейінші, көшеге кетіп барады. Не болды? Апам келе жатыр. Бүгін точно манты істейін деп тұрсыз ғой. Болды, дайындала беріңіз. Қаға қыдырып барасыз, жүріңіз, манты істейміз. Сендер не, мені манты істеу үшін алып келдіңдер, а? Манты, манты деп. Немене, мен сендер жақсы көретін тамақты істеуім керек па осы? Мойныма мініп алдыңдар ғой тегі. Манты, манты деп адам жынына тиіп, апам келе жатыр деп. Қорқып тұрсың ба мені апаммен? Қорқытпа, білдің ба? Қорқытпаймын мен. Деп айтады деп ойладың ба мені? Не осы келін туралы жаман ойлайсыңдар, е? Бірден, а? Не қылып сөйтесіңдер? Жүр, манты жегім келіп тұр деп айтасың, апам келе жатыр деп қорқытпай. Жүр. Ол қайда білейін, ішіме Адам сеніп қалдым ба? Босаңызшы, жеңше, ашсаңызшы, магазин бар. Қайда? Кілт сізде ғой, ең соңғы шыққансыз ғой. А мен шыққан кезде ағаң бар еді ғой үйде. Өлә, кілт ағамды қалып кетіпті. Келеді ғой қазір. Қаяқтан келеді ол? Хабарсыз неге кетті ғой? Командировкаға кетті ғой 10 күнге. Сен келін болсаң, инабатты, үлкендерді сыйлаған.